10 қаңтарда мәжіліс және мәслихат сайлауы өтеді. Мегаполис тұрғындары еліміз үшін елеулі саяси додада дауыс беруге дайын ба? Өз сайлау учаскеңізді білесіз бе? Арна тілшісі осы және өзге де сауалдар төңірегінде тұрғындардың пікірін сұрап көрген болатын, бейне сюжетке назар аударайық. Азаматтарымыздың өз азаматтық ұстанымын танытып, азаматтық парызын өтеп, 10 қаңтар күні өтетін сайлауда дауыс беруі маңызды. Үгіт-насихат жұмыстары бастау алғалы, 5 бірдей партия белсенді түрде сайлау алды бағдарламаларын танытып, халықтың мүддесіне қызмет етуге әзір екендіктерін жеткізді. Ал халықтың таңдауы қай партия екені әзірге белгісіз. Осы орайда тұрғындардың пікірін сұрап көрдік. Депутаттық сайлау келатыр екен. Бір кісіде дауыс берейік. Алла жар болсын, бәріне тыныштық болсын, еліміз аман болсын. Қарапайым халықтың болашағына көмек жарқын болатынына сенемін. Әрдайым мына халықтарға алға үміткер болып, не алатынға да сенемін. Енді сайлаудан кейін жақсы орын алады деп ойлаймын, тыныштық болсын, әйтеуір халқымыз аман болсын, заманымыз тыныш болсын, әйтеуір патшамыз Құдай сабыр берсін. Балашағым болашағына ойланамын, енді болашағы жақсы болсын, әйтеуір ашық болып, бейбітшілік, тоқшылық заман болсын. Халықты, өзім көрші қолаңдарында сайлауға қатысуға шақырамын. Бір ауыздан дауыс беріп, қайтуға мүмкіншілік болады деп ойлаймын. Халыққа көмек қылсын, кедейлерге, әсіресе қол қысқа адамдарға, жас балалар көп адамдарға, келіндеріміздің көп баласы бар, 6 баласы бар, келінім бар. Солардың үйлері жүр, квартирлері жүр, сондай сондарға көмек қылсын. Айтқан уәделерді 100% орындасын, дауыс беруге бәрін шақырамын. Қазақстан мәңгі болсын, мәңгі еліміз деп жазылған ғой, сол мәңгі еліміз мәңгілік болсын, жеріміз сатылмасын, бөтен ел шекарадан өтіп келмесін. Біздің тілейтініміз сол. Сайлауға санаулы сағаттар қалды. Саяси науқанда белсенділік танытып, дауыс беріңіз. Сіздің дауысыңыз маңызды. Зарина Қалиева, Арай Мәрпай, Ғалымжан Маматов, Айға қоғамдық телеарнасы.